Добрый день, Лейла Калибек. Қайырлы күн, Лейла Қалибековна. Білесіз бе, қазір Қазақстанда мынадай әңгіме шығып жатыр екен. Сонау 2005 жылы Алматыда өткен отбасылық кеңесте Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев сол кездің өзінде қыздарының отбасының басқа да мүшелерінің қай елде тұру керектігін анықтап қойыпты. Осы айтылғандар шындыққа жанаса ма? Мен Назарбаевтың осындай стратегиясы жайлы Алматыда тұрып жүрген кезінде естігенмін. Бірақ сол уақытта оған аса мән бере қоймадым. Бүгінде Назарбаевтың бұйрығымен біздің отбасымызда болып жатқан жағдайларды ескере отырып, және Сара Назарбаевтың өзі мен қыздарының мінезін жақсы біле отырып, келесі нәрсені айта аламын. Біріншіден, Лондондағы өмірге Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қызықты. Өйткені ол жерде елбасының екінші әйелі Гүлнар Рақышева тұрып жатқан еді. Ол оған 2 қыз туып берген болатын. Кейін белгілі болғандай, Тимур Күлібаев та Лондонға көз тікті. Оның да 2 баласының анасы Гога Ашкенази де Лондонда тұрған. Назарбаев пен Күлібаев сол кездері Лондонда тұрған саяси оппонент Мұхтар Әбіләзовті қысымға алды. Нәтижесінде Назарбаевтың бұйрығымен бұл мемлекет деңгейіндегі шаруаға айналды. Назарбаевтың жоспарларының орындалуына сол кездері Ұлыбританияның экс-премьер-министрі Тони Блэр де атсалысты. Осының барлығы меніңше Назарбаевтар отбасының шынайылық сезімін жоғалтып алғандығынан орын алып жатқан сияқты. Олар бізге бәрін істеуге болады деп ойлап қалған сияқты. Ұлыбританиядан Мұхтар Әбіләзовті айдап шығу жабуылын бастау арқылы олардың өздері баяу іске қосылатын бомбаны басып кетті десе де болады. Сол уақытта Тимур Күлібаев пен Гога Ашкеназидің қарым-қатынасы жайлы шындық мәлім болды. Сол жағдай Назарбаев пен Динара Күлібаевалардың жоспарына айтарлықтай өзгеріс енгізді. Осы тұста еш ойланбастан Динара өз атына вилла сатып алады. 74 миллион швейцарлық франкке. Естігеніміз бойынша, Назарбаевтың басқа қыздары да Швейцариядан жылжымайтын мүлік сатып алған. Осылайша, Назарбаевтың бірінші некесінен туылған қыздар болған жағдайлардың нәтижесінде сол уақытта диктатор биліктен кетіп қалып жатса деп тұрғылықты жер етіп Швейцарияны таңдап алды. Өздерінің Ұлыбританиядағы Мұхтар Әбіләзовке қарсы әрекеттеріне баға бере отырып, Назарбаев үкіметі енді біздің отбасымызға қарсы әрекеттерді бастайды. 2010 жылы Қазақстанда бізге қарсы 25 қылмыстық іс қозғалды. Артынша Қазақстан үкіметі Швейцария үкіметінен тергеу жүргізуге көмек сұрайды. Олар өздерінде толық көрініс жоқтығын желеу етсе керек. Тергеудің барлығы куәгерлердің айтқандарына құрылды деп отырып, олар Швейцария үкіметінен қолдау күтті. Ел бюджетіне соншама шығын келді отырып, халықтың көбісін кедейшілікке тап қылдыра отырып, өздерінің тойымсыздығын көрсетті. Мен осыны неге айтып отырмын? Біздің балаларымыз Швейцарияда 1993 жылдан бері тұрып келеді. Бүгінде 20 жылдай болып қалды деуге болады. Біз Виктор екеуміз Женеваға бір жолата қоныс аудару туралы шешімді 2007 жылға қабылдаймыз. Бұл оңай шешім болмады, бірақ балаларымызбен қайта қосылмақ болдық. Сөйтіп, бір жолата Швейцарияға көшіп кеттік. 2009 жылы Динара швейцариялық Луганадан Женеваға келетті. 2009 жылы сондай-ақ тау шаңғысы саяжайындағы біз кездейсоқ Дариғаны кездестіріп қаламыз. Сондай-ақ Женеваның орталығында дүкеннен көшеден біз әртүрлі уақытта Назарбаевтың қыздарын кездестіріп қалып отырдық. Сол жылдары ұлымыз жеке жобасын жасап жатты. Әлгі жобаларды алға жылжыту үшін сәйкесінше жарнамалау қажет болды. Ол әрекеті Қазақстанда президенттің ашу ызасын туғызды. Сондай-ақ сол уақытта Женевада қызымыздың кішкентай ғана карьера деген зергерлік дүкені болған. Осының барлығы диктатордың қыздарының жынын келтіріп, мұнда сондай-ақ Назарбаевтар кланының ішкі мәселелерде бар еді. Австрияда жылжымайтын мүлкі бар Дариға сол уақытта Рахат Әлиевпен ажырасқан кез еді. Әрине ол тұруды айтпағанда Австрияға бармайтын да болды. Назарбаевтың 2009-2010 жылдары мысы ұрған қыздары әкесінен, яғни Қазақстан президентінен айтарлықтай компенсация күтті. Олардың ойынша, үкімет билігіне Дариғаның немесе Назарбаевтың немерелері араласуы тиіс болды. 2010 жылы Назарбаевтың қыздары бірігіп алып, лас пиардың көмегімен Назарбаевтың әкелік сезіміне тиісе бастады. Храпуновтың балаларының жетістіктерін өздерінің балаларының жетістігімен салыстырды. Алғашқы шабуыл швейцариялық бұқаралық ақпарат құралдарынан көрініс тапты. Яғни, ұлымыз Ильяс Храпуновқа тиісе бастады. Швейцариялық журналда Швейцария байларының тізімінде аяқ асты Храпуновтардың есімдері пайда бола кетеді. Сол уақытта Швейцарияда тұрып жатқан Динара өзінің миллиардтаған байлығымен әлгі журналдағы тізімнен көрінбей қалады. Назарбаев қыздарының осындай жағдайына жан тәнімен жаны аши қарайды. Диктаторлардың басқалардың табысқа жеткенін жек көретін бәріңіз білесіздер ғой. Олар өздерінің жолдарын кесіп кеткендерді кешірмейді. Осындай бірнеше шабуылдарға байланысты Қазақстан үкіметі Назарбаевтың бұйрығымен Швейцарияда тұрып жатқан Храпуновтарға қарсы жойқын соғысты бастап кетеді. Тағы бір бас айтқым келетіні, отбасының әртүрлі мүшелері шамамен 20 жылдай Швейцарияда тұрып келеді.
яғни біздің қызымыз швейцариялық деп есептеледі. Ұлымыз да солай. Қалған екі ұлымыз да Қазақстанның азаматтары емес. Осыған байланысты бүгінде швейцариялық бұқаралық ақпарат құралдарында пайда болған ақпараттарды дұрыс деп санаймын. Швейцария журналистері қазақтардың арасындағы соғыс тез арада Ұлыбританиядан Швейцарияға өтіп жатыр деп дұрыс жазуда. Швейцариялық бұқаралық ақпарат құралдарының пікірі белгілі. Ал сіздердің отбасыларыңыздың айналасында қазақстандық басылымдар жазып жатқан ақпараттық жарылыс немен байланысты? Осы нәрселерді қалай түсіндіріп бере аласыз? Трудно комментировать поток гриппа. 2011 жылдан бері қыр соңымыздан қалмай келе жатқан былықты әңгімелер жайлы бірдеңе деу қиын. Назарбаевтар отбасына тиесілі басылымдардың біздің атымызға жариялайтын лас мәліметтеріне мән бермеуді үйреніп те қалдық. Олар ғана емес, басқа да күштердің қысымына төтеп беріп жүрміз. 2013 жылдың басында Қазақстандағы сөз бостандығы дегенге мүлдем тыйым салынды десе де болады. Мәселен, Казахстанская правда газеті туралы айтар болсақ, үкіметтік басылымның ұсақталып кеткендігін айтуға болады. Газетте жазылғандарға келер болсақ, бастысы форма емес, бастысы мазмұн. Ол жерде айта кеткім келетіні, авторлардың ақыл ойында бір қиындық бар сияқты. Лейла Храпунованы ұлы бизнесмен деп кім атай алады? Бұл дегеніңіз масқара ғой. Оның бәрін жазып отырған қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдары. Оларды қолпаштап отырған қаржы полициясы тағы бар. Егер соларша айтар болсақ, онда Қазақстан президентінің итін шығарып қуып жіберу керек. Және 20 жыл шамасында біздің Қазақстан территориясында әрекет етуімізге рұқсат берген үкіметті де қууға қажет. Жауапты қызметтерге тағайындады деуге болады. Кеңес дәуірі кезінде мұндайға рұқсат етілмеген болар еді. Бірінші кезекте қызметіндегі олқылықтар үшін қызметіне Назарбаевты алып тастаған болар еді. Маған Казахстанская правданың тағы бір нәрсесі қызық. Олар былай деп жазады: Алиевтің Әблязовтарға қарағанда Лейла мен Виктор Храпуновтардың қылықтарынан біз отбасылық қылмыстық тандем көріп тұрмыз. Газет солай деп бүкіл әлемге жар салды. Сол айтылғандармен келісе аламын. Алиевтер отбасындағы идеологиялық көшбасшы қашанда Дариғаның өзі болатын. Бұл жағдайда Алиевтердің отбасылық тандемі жайлы айта алмайсың. Бұл жерде айтылғандар әділетті болып тұр. Гүлжан Ерғалиеваның айтқандарына келсек, Диалог, Контур, Намат, Центр Азия сияқты мүлде түсініксіз порталдар бар. Олар біздің ашық айтқан ойларымызды Назарбаевтардың атына қарай бұрып жіберіп отырады. Олар кез келген әрекет кері әрекет тудырады деп ойлайтын сияқты. Меніңше, бізді осылай жаманатты қылу арқылы олар ойдан шығарылған екі кланның арасындағы соғыс өртін өршіте түскісі келетін сияқты. Олардың ойынша, Назарбаевтың қасында жүрген үшінші күш жеңіске жетеді. Билік үшін күресті кім жүргізіп жүргені көп ұзамай белгілі болатын сияқты. Мұндай жағдайда келесі нәрсені айтқым келеді. Мырзалар, егер Назарбаев билігін құлату үшін оны Храпуновтар мен Әблязовтармен қорқытпақ болсаңыздар, өтінеміз, бізді барынша қорқынышты қылып көрсетіңіздер. Әйтеуір сіздердің диктаторды құлатамыз деген мақсаттарың жүзеге асса болды. Ол мырзалардың есінде келесі нәрсе болсын. Мақсатымыз бір болғанымен принциптеріміз әртүрлі. Біздің күшіміз шындықта. Ал біздің басты принципіміз, айтқым келетіні, бәрі шындық жеңіске жетеді. Назарбаев пен Күлбаевқа бәрібір келген шығынды мемлекеттік қазынаға және жеке адамдарға өтеп берулеріне тура келеді. Тіпті өз зұлымдықтары үшін темір тордың ар жағында мерзімдерін өтеулеріне де тура келеді. Мұны айтып отырғаным, Назарбаевтың үлкен қызы мен оның сенімді адамдардың билікті мұра қылып аламыз деген ойлары бар. Олардың өздері сары басылым болып, жұмыс істеуден шаршамай жүр. Бізді ақымақ қылғысы келеді. Біздің көмегіміздің арқасында өздерінің кәрі әкесін, диктаторды қорқытпақшы, оны инсультқа жеткізбекші. Бәрі Шекспирдің корольдеріндегі сияқты қайталанып жатыр. Оларға айтқым келетіні, олар да қолмен істегендерін мойынмен көтерулеріне тура келеді. Тек елдің алдында ғана емес, жаратушының алдында да жауап бермек. Ал бізге келер болсақ, біз ит үреді, керуен көшеді деген принциппен жүре беретін боламыз. Алексей, бұл шығыстың мақалы. Алексей. Біз Нұрсұлтан Әбішұлының үлкен қызына қайтып оралатын боламыз. Мені қазір Вилет компаниясына қатысты мәселелер қызықтырып отыр. Менің сұрағым мынадай. Дұрыс түсіндім бе? Динара басқа елге тұруға біле тұра шешім қабылдады ма? Ол заңға қайшы келетін сияқты ғой. Бұл оның өзінің қауіпті қадамы ма? Жоқ, бұл жағдай жасанды түрде жасалынып жатқан жағдай ма? Осы жайында не айта аласыз? Какой у вас комментарий по этому поводу? Год за годом это не секрет, вытеснялись и уезжали из Казахстана. Бұл ешқандай да құпия емес. Жылдан жылға елден кәсіби мамандар, жеке ісі бар адамдар Қазақстаннан басқа елдерге кетіп жатты. Диктаторлық режиммен күресте Қазақстандық қоғам өздерін қолдайтынына сенгендер Қазақстанда қалды. Біздің өзіміз куә болдық. Талайлардың көзі жойылып, түрмеге қамалғандары бар. Көптеген адам бүгінде тыныштық таба алмай қашып жүр. Назарбаевтың айналасында оған тырнақшаның ішінде адал адамдар ғана қалды. Олардың көбісі сол отбасына жабысып қалған сүліктер десе де болады.
Отбасының айналасындағы сондай адамдар Динара Күлібаеваға Швейцарияда қылмыстық жағдай туындап берді. Динара дайымен өмір сүріп әдеттенген адам ғой. Президент әкесінен бәрін дайын күйінде алып үйреніп қалған. Ол әрине арты не боларын ойлаған жоқ. Сондықтан онымен Виллетті сатып алуға байланысты атышулы жағдай орын алды. Басқа елде тұрақтап қалуға берілетін рұқсаттың да заңсыз салынғаны да соған байланысты болуы мүмкін. Тіпті соны білетін адамдарға тапсыруға да өзінің ақылы жетпеді. Бәрін әдеттегіше айқай-шумен жасап, бәрібір ел біліп қоймасын деп істі білетіндерге емес, өздеріне адал адамдарға тапсырады. Динараның мәселесі сонда. Оның қажеттілігін өтеп отырған Қазақстандағы адамдар қолдарынан іс келмейтін адамдар болған болу керек. Олар қожайындардың талабын қанағаттандыра алмай қаламыз ба деп қорыққан болу керек. Қорыққандары сонша Динараның оған қақысы жоқ деп айтуға бата алмаған. Немесе біле тұра ережені бұзған. Осындай нәрселерді үкімет бір уақыттарда жасырмағандықтан, осындай мысалдар, мысалы президенттің қыздары деген сияқты, бұл жерде Кәрімовтың қыздары туралы да айтуға болады. Олар басқа қазақстандықтарды өздеріне еліктеуге, оңай жолмен пайда табуға үгіттейді. Қылмыстық жолмен басқа елде тұруға рұқсат алуды да осыған жатқызуға болады. Құпия емес. Швейцарияда тұрып, қызмет істеп, білім алып жатқан біздің отандастарымыз көп. Олардың сол батылдығы Назарбаевтар отбасына еліктеуден басталған. Меніңше, швейцариялықтар осы мәселені түсінетін сияқты. Тіпті парламентте бақылау дәрежесін күшейту туралы ұсыныстар жасалған. Эмигранттар мен диктаторлық режим орнаған елдердің азаматтарын қатаң тексеру тапсырылған. Менің айтатыным осы, Алексей. Что я могу сказать по этому поводу? Понятно. И вот теперь... Түсінікті. Мен енді Дариға Назарбаева жайлы сөз қозғасам ба деп едім. Сіздің баяғыда Дариғамен дос болғаныңыз құпия емес. Ол туралы барлық жерде жазылып жүрді. Оның Нұрсұлтан Әбішұлының басқа балаларымен билікке деген бәсекелестік қасиеттерін қалай бағалайсыз? Мен Дариға Назарбаеваның назарына оның іштей қиналып жүрген кезінде іліктім. Сол кезде әкесі Нұрсұлтан Назарбаев жауапты қызметтерге жас адамдарды тағайындай бастап еді. Сол уақытта премьер-министр болып Әкежан Қажыгелдин тағайындалған болатын. Алтынбек Сәрсенбаев. Мені сол кезде Қазақстанның радио-телевидение мемлекеттік корпорациясын басқару үшін тағайындады. Дариғаның қалауымен ол екеуміз кездесу өткіздік. Ол өзінің құрдастарымен қызметке тағайындалып жатқанына қатты өкпелі болды. Марат Тәжинді мысал қылып айтты. Ол 63-ші жылы туылған. Назарбаевтың оған жоғарғы мемлекеттік қызметті сеніп тапсырғанын айтты. Ал Дариғаның политолог ретіндегі талантын президент көзге ілмейді екен. Сол әңгіме екеуміздің арамызда шамамен 93-ші жылдары орын алды. Дариға сол жылдары өз-өзіне өте сенімсіз болды. Әкесіне өкпеледі. Өзінің айтуынша, сол уақытта ол Динараға қызғанышпен қарап жүріпті. Өйткені Динара әкесінің сүйікті қызы ретінде қалаған нәрсесін оп-оңай алып отырған екен. Ол әкесінің алдында менің қолдауымда қажет етіп отырғанын білдірді. Дариға сол кезде мен басқарып отырған РТРК-ға қызығушылық білдіріп жүргенін айтты. Сол сәтте Дариғаның тарапынан алдымда қойылым ұйымдастырылды десем болады. Мен әрине бей-жай қала алмадым. Ашығын айтсақ, сол уақытта Дариғаның бойында бәсекелестікке лайықты қандай да бір кәсіби қасиеттер болған жоқ. Мүлде болмады деп айта аламын. Өйткені бұл оның алғашқы қызмет бастауы еді. Өзімнің сол кездегі жіберген қателігімді мойындай алам. Дариғаның кек алғыш адам екенін ескермеппін. Ондайға келгенде Дариғаға жетер адам жоқ. Алексей, оның бәсекелестік қасиеттер жайлы айта алатын осы. Сіздің Дариға Назарбаевамен араласуыңыз сізге қаншалықты тиімді болды? Невыгодно, опасно. Еш пайдасыз, қауіпті және мүлде қызықсыз қарым-қатынас болды. Ол мүлде диалог жүргізе алмайтын адам еді. 2007 жылғы қарым-қатынасымыз оның бір жақты монологтарынан тұрды. Жеке басының мәселелері, өзінің көңілі толмаған жағдайлары. Әдетте кездесуіміз ақыл айтумен аяқталатын. Ол адамдарға мінездеме берген жақсы көретін. Адамдарды қорлаған жақсы көретін. Өзінің дәрежесін пайдаланатын. 2007 жылы соның бәрі онша жағымды бола қойған жоқ. Адам өзінің айтқысы келген нәрсесін ғана айтып, өзін ғана ойлайтын. Оған кімге не үшін айтатыны маңызды болмады. Кез келген адам онымен араласқанда Дариғаның бетімен кеткендігін байқай алады. Ол әрине кімге не істеу керектігін біледі. Дариға қандай да бір ортада ғана жағдайды бақылап барып, өзінің әлгі әдетіне басатын. Сондықтан менде онымен ешқандай эксклюзив болған жоқ. Онымен жақын араласатын адамдар менен де көп біледі деп айта аламын. Ол көп әрі ұзақ сөйлегенді жақсы көреді. Ол жақын құрбыларының ортасында ұзақ тост айтқанды жақсы көреді. Дариға оларды клуб одиноких баб, яғни жалғыз басты әйелдердің клубы деп атайды. Бұл оның әңгімелесу стилі.
Адамдар президенттің қызы қандай да бір интеллигентті сөз айта ма деп күткенде, ол адамдарды мазақ қылып өзінің басқалар сияқты екенін көрсеткісі келеді. Ол өз құрбыларын жалғыз басты әйелдердің клубы деп атайды. Оның жаңағы ортасында жеке өмірі жайлы бай мұрағат барына сенімдімін. Ол уақыт өте келе елге мәлім болады. Менің басшы болған кезім туралы айтар болсақ, ол 1994-95 жылдар болатын. Дариға жұмыс барысына рұқсатсыз араласа беретін. Өзінің жаңа маман екеніне қарамастан, ол Назарбаевтың қызы ретінде бәріне араласуға құқылымын деп ойлады. Оны сол уақыттарда қандай да бір детальдар қызықтырды. Ал мен үшін сол уақыт өте ыңғайсыз уақыт болды. Мәселен, оның корпорацияда жұмыс істегеніне көп болмады. Ол маған өзінің қарсылығын білдірді. Сол уақытта танымал болған тележүргізуші Рабиға Аманжолова Дариғаға ұнамайды екен. Ұнамаған себебі корпорацияда Рабиғаның мәртебесі жоғары болатын. Ол бәріне мені кінәлады. Рабиға президент көмекшісінің сүйіктісі болған еді. Сол кезде президент көмекшісі Иманғали Тасмағамбетов болатын. Рабиға Аманжоловаға неге ондай қызғаныш болғанын білмеймін, бірақ сол жағдай жұмысымда үлкен ыңғайсыздықтар тудырды. Басқа жолы сол жағдай қайталанды. Дариға келіп, мен өзім туралы әңгімелер естідім. Жұрт мені Назарбаевтың туған қызы емес екен деп жүр деді. Одан қалды, маған жұрт сені Назарбаевтың сүйіктісі болғандықтан корпорация басшысы ретіне тағайындалды дегенді айтып жүр деді. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, сондай атмосферада қалай жұмыс істеуге болады? Назарбаевтың қызы аттап басқан сайын өзіне қажетті жағдайды тудырып отырды. Ол әрине менің бұл не сандырақ деген жауаптарымды есту үшін келіп жүрмегенін түсіндім. Меніңше, Дариға ненің не екенін жақсы білді. Шынымен, көп замай Алматыда парақшалар таратылды. Оны оппозиция таратқандай қылыпты. Бүгінде оның бәрін Дариғаның өзі ұйымдастырғанына сенімдімін. Ол парақшаларда оппозицияның атынан президент Назарбаевқа бірқатар сұрақтар қойылыпты. Сол 10-12 сұрақтардың арасында Дариғаны қатты қызықтырған 2 сұрақ болды. Ол солайша алдағы уақытта әкесінің сезімдерімен ойнамақ болды. Назарбаевты қысып, сол уақытта Дариға өзіне қажетті шешімге ие болғысы келді. Ол келесі сұрақтар еді. Тағы да Дариғаның стиліндегі сұрақтар. Егер Дариға Сара Назарбаеваның бірінші некесінен туылған қыз болса, онда президенттің туған қызы емес қой. 2 сұрақтың бірінде осы нәрсе тілге тиек етілген. Бұл Дариғаның өз әкесіне, Қазақстан президентіне қарсы жасалған алғашқы табысты манипуляциясы болатын. Содан кейін олар қызметімнен өз еркімен кетуімді сұрады. Сол манипуляциялар арқылы Дариға әкесінің сезімін басқара отырып, карьера бойынша да алға жылжи бастады. Келесі манипуляциясын ол марқұм Нұрқаділовпен, Алтынбек Сәрсенбаевпен, Сарыбай Қалмұрзаевпен жасады. Ол осылайша өзінің жеке басының әрекеттерін манипуляция жасай отырып, ол көптеген нәрселерді жекешелендіріп, жеке меншігіне өткізіп алды. Бәріміз аты аталған адамдардың құпия әрі соңына дейін әшкереленбеген өліммен өлгендерін білеміз. 2011 жылы Швейцарияда Швейцария үкіметі банктен $100 миллион жымқыру туралы істі қарауды қолға алды. Ол мемлекеттік активтерді сатудан түскен ақша, яғни Қазақстанның телеарналары мен радиосы. Өздеріңіз көріп отырғандай, Дариғамен дос болу мүлде тиімді емес. Енді заманның өзі Назарбаевтарға қарсы болып отырғанда, мұның қандай да бір қылмыстық қаупі де бар. Мәселен, Дариғаның Швейцарияда тұрып жатқан жақын құрбылары Сәуле Тілеулесова көптеген жылдар бойы қызмет баспалдағында Дариғаның жанына шықпай жүрген Гүлнара Ихсанова, солардың барлығы мемлекеттік мүліктердің жекешеленіп кетуге қатысы бар жандар. Оның барлығы хабар ісі бойынша жарияланған мақалалардан белгілі. Онда мемлекеттік мүліктердің мүлде тиімді бағамен жекешеленіп кеткендігі жайлы айтылған. Кейін ол мемлекетке $100 миллион сатылып, ақша швейцариялық банк арқылы жымқырылды. Меніңше, уақыт өте келе басқа да нәрселердің беті ашылады. Тағы бір мысал келтіре аламын. Айтпақшы, ол да өз кезегінде маңызды ақпарат болуы мүмкін. Қазақ СССР-ның мемлекеттік телерадио жүйесінде қазақ телефильм болды. Ол керемет фильмдер жасаумен айналысты. Бүгінде сол фильмдер жайлы Қазақстанның даму тарихы турасындағы құндылықтар деп айтуға болады. Ғимарат пен қазақ телефильмнің территориясы басты телеарна кешені студиясының жанында орналасты. Ол республика алаңы мен Тимирязев көшелерінің қиылысы. Ол өте керемет орын. Алматы қаласы әкімдігінің жанында орналасқан. Қасында әйгілі 5 жұлдызды қонақ үйлердің бірі Анкара тұр. Аталмыш жер учаскесі үлкен Күлбаевтың назарына ілікті. Артынша маған Дариға шағымын айтып, Күлбаевтардың қазақ телефильм мұрағатының тоз-тосын шығарып, оның орнына тұрғын үйлер салып тастағанын айтты. Айтпақшы, Назарбаевтың туыстары мен айналасындағылар сол жерде пәтерлерге ие болыпты.
Қазақ телефильм бойынша жұмысынан айырылған бұрынғы қызметкерлер, шығармашылық адамдары, зиялы қауым меніңше осы мәселені көтеруге тиіс. Бұл мемлекеттік мұрағаттық құндылықтарды, бейнеқорды, деректі киноны, оның тарихын жою болып табылады. Бұл дегеніңіз Қазақстанның рухани байлығын құрдымға кетіріп жіберу деген сөз. Мені мынадай сұрақтың жауабы қызықтырып тұр. Мен қазақ бұқаралық ақпарат құралдарынан мынадай тұжырымды аңғардым. Онда Ильяс Храпунов жаңа оппозициялық көсемделініпті. Шынымды айтайын, мен үшін бұл күтпеген жаңалық болды. Осы жайлы айтсаңыз. Да, трудно комментировать. Бірдеңе деу қиын. Бұл ақымақтық әрине. Бірақ тырысып көрейін. Ильяс 17 жылдан бері Швейцарияда тұрып келеді. Ол Қазақстанның азаматы емес. Егер ол өзін саяси көшбасшы ретінде көрсеткісі келсе, меніңше, оған еуропалық менталитет жақын. Ол онда өзінің қоғамдық саяси әрекетін өмірінің біраз бөлігін өткізген елде жасаған болар еді. Ал бұл Швейцария. Сондықтан, оның үстіне осы уақытқа дейін Қазақстанның конституциясына соншама өзгерістер енді. Меніңше, Назарбаевтың немерелері ғана өздерін жаңа көсем ретінде жариялауға құқылы сияқты. Айтпақшы, осы тұста нақтырақ тоқтала кеткім келеді. 2010 жылдың қаңтарында біз отбасымызбен жаңа жылдық демалысымызды швейцариялық штатта өткіздік. Біз тоқтаған отельге таңғалғанымыз сонша, сол уақытта Дариға Назарбаева мен оның құдалары олардың ортақ немерелерімен келіпті. Кездескенде Дариға кездесу күтпеген жерден болды. Ол сасқалақтап қалды. Енді не істейміз деп сұрады. Мен жас үлкен адам ретінде тым болмағанда амандасайық дедім. Сол кезеңде Виктор Вячеславович қасақана араласпаған болатын. Мен әрине Дариғамен әңгімелестім. Сол сәтте айтарлықтай ештеңе орын алмағандықтан, сол келеңсіз жағдайды жар салып жария қылудың қажеті жоқ деді. Мен ешқандай білу шығармастан әлгі ханымдармен әңгімелестім. Бірақ Дариғаның депрессияда екенін көрініп тұрды. Имашева айтпақшы, ол ашық әңгімесімен бөліскен болатын. Дариға Қазақстаннан кетіп қалуды жоспарлап жүр деді. Біз оны әлсіздік деп ойлаймыз деді. Біз оны сергісін деп шетелге алып шықтық деді. Оны қолдағымыз келеді дейді. Өйткені алға жылжып тоқтамау керек қой деп қалды. Балаларымыз үшін жеңіске жетуіміз керек дегенді айтты. Меніңше сол кезде Дариға тағдырына мойынсұнған сияқты. Лондонға кетіп қалмақ болған. Онда Айсұлтан оқитын. Айтпақшы, ол қызының мектепке бару керектігін айтқан. Естуімізше, ол сол кездері Лондонның керемет үй сатып алыпты. Басқа жағынан, оның Дариғаның Женевада тұратын құрбысы, оны Женевадан жылжымайтын мүлік ал деп үгіттепті. Менің білуімше, сол кездері Дариғаның ойы келесі болған. Сіңлісі Динара Женевада тұрып жатқандықтан, құрбысы Сәулет Леулесова тұрғандықтан, оның да Женевада тұрақтап қалуына себеп болған. Бәрі бір сәтте өзгерді. Тағы да Сәулет Леулесованың айтуынша, Назарбаев Дариғаны Қазақстанға шақырып алып, Ақордада Дариғаның билікті иемденуі туралы әрекеттер жүзеге аса бастаған. Нұрсұлтан Назарбаев енді ашық айта беруге болады ғой. Өз уәдесінде тұрған. Асар партиясымен болған жағдайдағыдай. Дариға кезекті рет өзінің әкесіне қысым көрсетіп тастады. Әдет қалсын ба, тағы да Храпуновтарды пайдаланып отырып, бір жетінен Храпуновтарды ұятқа қалдырып, екіншіден әкесінен өш алып, Назарбаевтың әкелік сезіміне солайша жаңа шабуыл жасамақ болды. Дариға Назарбаева мен Имашевтардың отбасылық тандемдері тағы да тексерілген тәсілді пайдаланып, Назарбаевтың сезімдерімен ойнады. Сен билікті тартып ұстап, балаларың мен немерелеріңе бермей отырғанда, Храпунов пен Әблязовтар әрекет етіп, Ақорданы басып алуға дайындалып жатыр деді. Біздің балаларымызды сылтауратып отырғаны ғой. Тағы да қайталап кетейін. Осының бәрі Дариғаның стилінде. Әлгі мақалалардың авторы Дариғаның өзі болуы мүмкін. Өйткені ол 20 жылдан бері Қазақстандағы бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарының тізгінде отыр емес пе? Ол сол уақыт аралығында өзінің соғысын қалай жүргізу керектігін үйреніп алды. Меніңше әлгі мақалалардың авторы соның өзі. Менің пікірім, үкімет басына барсам деген оймен жүрген Назарбаевтар отбасының кез келген мүшесі енді халықтың ашынуынан сақтана алмайды. Қазір екі кланның арасында, яғни Назарбаевтар кланы мен Қазақстанның ішіндегі зиялы қауымның құралмақ болып жатқан клан арасында соғыс жүріп жатыр. Соңғы сөз бәрібір азаматтық қоғамның жағынан айтылатын сияқты. Елдің жаңа басшысы халықтың әділ сайлауының нәтижесінде сайлануы тиіс. Бұл жерде халыққа немен көмектесуге болады? Кез келген түкке тұрғысыз нәрсе, мысалы, араб революциясын мысалға алайық. Азаматтық қоғамды өз еркіндігін дәлелдеуге итермелеу керек сияқты. Меніңше, бұл үшін дат ертегішісі Ганс Христиан Андерсеннің «Корольдің жаңа сулығы» деген ертегісіндегідей кішкентай бала пайда болуы тиіс сияқты. Ол өткен ғасырдың 1700-1800 жылдары өмір сүрген. Король жалаңаш екен ғой деп айқайлау керек. Осының бәрінен қорытынды жасауға болады. Мүмкін, біздің 2050 бағдарламасын талқылауымызға әлі ерте. Біздің тым болмағанда жеке санамызды оятуымызға тура келеді.
Мәселен, 1800 жылғы Даниядағы оқиға сияқты. Алексей осыған байланысты К+ арнасының көрермендеріне арнап, жаңағы ертегінің анимациялық нұсқасын көрсетулеріңізді сұраймын. Одан көп сабақ алуға болады. Осы тұста мен балаларымды, ата-анамды аямайтын, үнемі 83 жастағы әкемді жазушы емес, ертегіші деп айыптайтын әлгі сары басылымға айтқым келетіні, мен ертегіні өте қатты ұнатам. Ертегілердің табынушысымын. Онда халық шындығы мен халықтың қуаты өте көп. Соған иек арту керек. Спасибо вам большое за... Қызықты сұхбатыңыз үшін үлкен рахмет, Лейла Галибековна. Сіздің тілегіңізді ескеруге тырысамыз. Спасибо, Алексей.